армысыздар, құрметті көрермен, хабар 24 арнасында жаңалықтар, студияда Динара. Президент адам құқықтары жөніндегі уәкіл Эльвира Әзімованы қабылдады. Мемлекет басшысынан сотқа дейінгі тергеу сатысында, оның ішінде қаңтар оқиғасы аясында адам құқықтарын қорғау мәселелері жөнінде баяндалды. Сонымен қатар президентке құқық қорғау органдарының қызметі туралы заңнаманы жетілдіру, төтенше жағдай режимі кезінде адам құқықтарын қорғау және алқабилер сотының мандатын кеңейту жөнінде ұсыныс берілді. Қасым-Жомарт Тоқаев азаматтар құқықтарын тиімді қорғауды қамтамасыз етуге бағытталған бірқатар тапсырма берді. Сондай-ақ мемлекет басшысы ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыровты қабылдады. Қасым-Жомарт Тоқаевқа пандемиядан кейінгі кезеңдегі экономиканы дамыту шаралары жөнінде ақпарат берілді. Халықтың табысын арттыру бағдарламасы мен инфляцияны бақылау және төмендету жөніндегі кешенді шаралардың жүзеге асырылу туралы да сөз болды. Мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдау аясында еліміздің әкімшілік аумақтық құрылымын өзгерту жөнінде нақты міндет жүктеді. Қазіргі уақытта комиссия жасақталып, жаңа облыстар құру жұмыс алгоритм әзірленді. Кездесу қорытындысы бойынша Қасым-Жомарт Тоқаев жаңа жұмыс орындарын ашу, сондай-ақ тұрғындар мен кәсіпкерлерге қолдау көрсету жөнінде бірқатар тапсырма берді. Каспий құбыр консорциумындағы теңіз терминалы жұмысын тоқтатуы елімізді үлкен шығынға батыруы мүмкін. Бір ғана теңіз «Шевроил» Қазақстан кірісінің 20%-ын қамтып келген. Бұл туралы белгілі банкир Ғалым Құсайынов айтты. Каспий құбыр консорциумының бас директоры да Новороссийсктегі қатты дауыл салдары жылдық нәтижеге кері әсер ететінін мойындап отыр. Қазір Қазақстан энергетика министрлігі баламалы бағыттар іздеп жатыр. Проблема қайдан туындады. Екі күн бұрын Қара теңіздің Новороссийск аймағында секундына 35 метр жылдамдықпен күшті жел соққан. Дүлей дауылдың соңы осы ғана кепті. Бұл Ресейдің жауабы. Жалпы осы Новороссийск қаласының жанында үш кемежай құрылғысы бар. Осы кемежай құрылғысы арқылы Қазақстаннан Ресей аймағына арқылы келетін мұнайлар танкерлерге құйылады. Сол танкерлерге құйылатын тиісті осы шлангілер зақымдалған дейді. Сөйтіп, Қара теңізге мұнай ағып кетуі мүмкін деп, Ресей Каспий құбыр консорциумының жұмысын тоқтатты. Шлангылардың нақты қашан жөнделетіні айтылмады. Өзіміздің мамандар болжаммен 2-3 ай керек дейді. Ал 2-3 ай дегеніміз біз үшін көп. Себебі елде өндірілетін мұнайдың 80%-ы осы Каспий құбыр консорциумы арқылы экспортталады. Айталық, Қазақстан жылына 67 миллион тонна мұнай сатса, соның 53 миллион тоннасы аталған құбыр мен шет елдерге айдалады. Яғни шығынның қаншалықты екенін бағамдаған боларсыз. 2-3 ай осы Каспий құбыр жұмыс істемейтін болса, нақты осы кедендік экспорттық салымдары бойынша бюджетке 300 миллиардтай жуық теңге түспеуі болжамы бар. Енді әрине бұл осы жалпы енді бюджетке де өзі нұқсанын келтіруде. 300 миллиард теңге түспеген соң енді мемлекет тарапынан әлеуметтік бағдарламалар, басқа да осы азаматтық келісімшарттар бойынша өз міндеттерін уақытында және сапалы орындауға енді өз нұқсанын келтіреді. Осымен қатар осы мұнай өндеу саласында 100 мыңға жуық жұмыскерлер жұмыс істейді. Әрине оларға да өз тікелей әсерін тигізеді. Былтыр 585 танкер босатылған еді. Басты бағыттарды жіктер болсам, Италияға 213, Францияға 39, ақшқа 26, Испанияға 41 танкер жібердік. Қазіргі жағдай реттелмесе, оның саны азайып кетері анық. Қазір Каспий құбыр консорциумынан қайран жоқ. Не істейміз? Мұнайымызды экспорттайтын баламалы жол іздейміз. Жолдар бар, бірақ олардың мұнай айдау қуаты шамалы. Мысалы, мынау Ресей аймағы арқылы өтетін Атырау, Самара құбыры бар. Ол арқылы біраз мұнай жіберсе болады. Осымен қатар Ақтау порты арқылы жіберсе болады. Ақтау порты арқылы тікелей Баку, Каспий теңізі арқылы тікелей Баку немесе Махачкала порттарына апарса болады. Ол жақтан тиісті құбырлар бар. Ол типті құбырлар Батумиге, Грузиядағы Батумиге немесе Турциядағы Джейхан деген порттарына тікелей құбырлар бар. Сол арқылы сатса болады. Осымен қатар Қытайға да біздің баратын мұнай құбыры бар. Сол арқылы біраз мұнайды да сояққа да жіберсе болады. Осымен қатар екінші жолы ол біздің Қазақстанда орналасқан мұнай өңдейтін зауыттарды
зауыттарға көбірек жұмыспен енді қуаттылығын көтеру керек. Елде мұнай өңдейтін 3 зауыт бар. Олардың жұмыс жүктемесі 73%. Атамекен палатасының өкілі айтқандай, сол 3 зауытқа қосымша 4-5 миллион тонна мұнай беру керек. Яғни, қара алтынды өңді үлесін арттыруға жет. Себебі, елде мұнай сақтайтын қоймалар жоқ. Ал бұл жағдайды энергетика министрі Болат Ақшолақов қатты соққы деп айта алмаймыз деді. Бір немесе бір жарым айдың ішінде әрине экспорт көлемі азаяды, бірақ соншалықты көп емес. Барлық негізгі өндірісте жұмыс жоспары бойынша тоқтатылады. Сондықтан Каспий құбыр желісі консорциумы жөндеуге кететін уақыт Қазақстан үшін сонша бір қиындық деп айта алмаймыз. Ал қазір мұнай бағасының өскенін ескерсек, бюджетке түсетін жылдық кіріс те қатты азайып кетпейді деп ойлаймыз. Телеграм каналдың бірінде мынадай мәлімет шықты. Қара теңіз арқылы өтетін мұнай құбырлары соңғы 100 жылда болған ең күшті дауылдардың өзіне төтеп бере алады. Айлық құрылғыларын орнатқанда осындай мәлімдеме жасалғанды. Каспий құбыр желісі консорциумының басшылығы да бізді осылай сендіріп келді. Алғашқы екі құбыр 2001 жылы тартылғаны, оны Нидерланд елінің инженерлер жүргізіп берген еді. Үшінші құбырды 2014 жылы Біріккен Араб Әмірліктерінің мамандары орнатып берген. Сол кезде мамандар мұндай құрылыс оңайлықпен бұзыла қоймайды деп айтса керек. Ал Каспий құбыр консорциумында Қазақстанның үлесі 19, ақштық 15, ресейдікі 25% екенін ескерсек, бұл жағдайды сарапшылар геосаяси ойын деп атап жатыр. Ешқандай да шлангы зақымдан баттыйды, кім біледі. Қорған Қонысбайұлы, Ернар Нысанбай, хабар 24. Жалпы әлем елдерімен салыстырғанда мұнай өндіруде Қазақстан 127 елдің ішінде 18-ші орында. Тәулігіне орташа 1,7 миллиард баррель қара алтын өндіреді. Ал көш басында ақш сауд арабиясы және ресей тұр. Тек тмд елдерін салыстырсақ ресейден кейін 2-ші орындамыз. Енді елдегі қара алтын өндірісі жайлы мәліметке тоқталып өтейік. Елде 85,7 миллион тонна мұнай өндірілді. Оның 67,6 миллион тоннасы экспортталған. 17,1 миллион тонна қара алтын өңделді. 13,1 миллион тонна мұнай өнімі шығарылған. Оның 4,7 миллион тоннасы бензин, 4,8 миллион тоннасы дизель, 2,4 миллион тоннасы мазут, ал 933 мың тоннасы битум болған. Тағы 600 мың тонна авиакеросинді алынды. Энергетика министрлігінің мәліметіне қарағанда, биыл мұнай өңдеу көлемін 17,9 миллион тоннаға дейін ұлғайту жоспарланған. Биыл алғашқы айда қазақстандық мұнайшылар 6,7 миллион тонна қара алтын өндірді. Бұл былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 14,2%-ке көп. Ал өңірлер бойынша айтсақ, мұнайдың 4,6 миллион тоннасы Атырау облысы, 1,4 миллион тоннасы Маңғыстау және 395 мың тоннасы Ақтөбе облысы. Шымкент қаласында энергиямен жабдықтайтын 4-1 мекеме күдікке ілінді. Олар өзара сөз байласып, тұтынушыларға электр қуатын әртүрлі тарифпен таратқан. Түркістан облысында тіркелген компаниялар шымкенттік кәсіпорындарға қызмет көрсетіп, нарықтың 1/3 бөлігін қамтыған. Бұл туралы бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігінің қалалық департаменті мәлімдеді. Монополист компаниялар өзге бәсекелес ұйымдарды тұншықтырып, бағаны қалауынша өзгертіп отыруы мүмкін дейді мамандар. Сәйкесінше түрлі кәсіпкерлік субъектілері жапа шегіп, табысының 1/3 қағылады. Істің анық-қанығын тексеру нәтижесінде пайда болады. Қазір енді 2-3 айдың төңірегінде біз тексеру жұмыстарын жүргіземіз. Тұтынушылардың құқықтарын қаншалықты кемітті, қаншалықты бұзғанын соны анықтап, бәріне баға береміз. Ол жерде мен мысалы айтып кететін болсам, тек әкімшілік құқық бұзушылық емес, және де қылмыстық кодекстің кейбір баптарымен де жауапкершілік белгіленген, ондай фактілер анықталған болса, біз құқық қорғау органдарына жолдаймыз. Қазақстандағы жылу электр орталықтарының жартысынан көбі тозған, тіпті кейбірінің ашылғанына 60 жылдан асса да ешқашан ауқымды жөндеу көрмеген. Сарапшылар осылай деп дабыл қағып отыр, себебі бұл кәсіпорындарда қадағалайтын тікелей орган жоқ. Қыруар қаржы түскенмен жөндеу көрмеген қазандықтар мен қондырғылар жиі істен шығады, дейді олар.
Жылыту маусымында ғана еске түсіме, әйтеуір еліміздегі жылу электро орталықтары сол кезде ғана есеп бере бастайды. Одан өзге уақытта оның жұмысын ешкім тексермейтінге құсайды. Сарапшы Евгений Лебедко тіпті бұл кәсіпорындарға әй дейтін, әже қой дейтін қожа жоқ деп отыр. Жергілікті билікте қазандығымен қондырғысы тозған жылыту орындарының жағдайын біле тұра ләмейм демейді. Жыл сайын қыс келсе кей өңірлерде жылу болмай, жаураған жұрттың базынасын еститініміз тағы бар. Тәуелсіз сарапшылар Петропавлдағы екінші жылу электр орталығындағы түтін мұржасының желден құлағанына да күмән келтіріп отыр. Шыны сол елімізде жылу электр орталықтар, қазандықтардың барлығы делік тозған. Бюджеттен миллиардтаған қаржы бөліп қазандық саламыз, бірақ жаңасынан қайыр болмай тұр. Ал оның себебі тереңде жатыр. Онда істейтін арнайы мамандар да жоқ, тек пайда табуды көздегендер отыр. Станция басшылығының кәсіпорынды жаңғыртуға қаржы салмағаннан осындай төтенше жағдайға тап болып отыр. Оларды бақылайтын орган да жоқ. Сарапшының байбалам салатын жөні бар сыңайлы. Петропавлдағы екінші жылу электр орталығы 1961 жылы пайдалануға берілген. 60 жылдан асқан мұржаның құлағанын түйім жұрт көрді. 37 жастағы жұмысшының өмірін жалмаған төтенші жағдай бүкіл облыс үшін үлкен трагедияға айналды. Прокуратура дереу қылмыстық іс қозғап, кәсіпорынның директоры мен бас инженерінің ұсталғанын мәлімдеді. Ал мұржа желдің салдарынан құлауы мүмкін деген болжам жасалды. Ең әуелі қатты желдің әсерінен болды деп отырмыз. Металл мен бетонның өзі де ауыр, шытынауы мүмкін. Анық қанығын зерттеп көрсететін боламыз. Сарапшылар, мұндай жағдай еліміздегі өзге де энергетикалық инфрақұрылым нысандарында болуы мүмкін екенін айтады. Республика бойынша электр энергиясын өндіруді 180-нен астам электр станциясы жүзеге асырады. 68-і жылу электр станциясы, оның 40-тан астамы жылу қуатын бөлетін орталық. Бұл нысандардың көбі кеңестік заманда салынған. Тозығы жетсе де қазіргі қожайындары күрделі жөндеуге инвестиция салуға құлықтан байт дейді. Бұл нысандардың барлығын түбегейлі тексеру қажет. Біз қазір тек инвестордың есебіне ғана сеніп отырмыз. Олай болмайды. Себебі алып мұржаның желден құлауы мүмкін емес. Мәселеге тереңнен үңілген жөн. Мемлекеттік бақылауды күшейту қажет. Петропавлдағы қайғылы оқиғадан кейін бірден арнайы комиссия құрылды. Комиссия мүшелері төтенші жағдайдың себеп салдарын анықтап жатыр. Алайда тәуелсіз сарапшылар мәселеге тереңірек үңілу қажет деп отыр. Жалпы еліміздің энергетика саласына түбегейлі өзгеріс қажет. Мемлекеттік бақылауды қалпына келтіру керектігін де алға тартады. Айнұр Қуатқызы, Досхан Қораз, Хабар 24. Ақмол облысының Макинка ауылы боран салдарынан сусыз қалды. Облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше екпіні қатты жел елді мекендегі су мұнарасын құлатқан. 1,5 мыңға жуық халқы бар ауыл қазір сусыз отыр. Жергілікті билік өкілдері тұрғындарға тіршілік нәрін тасып жеткіземіз дейді. Ал құлаған мұнараны жөндеу үшін сараптама жүргізіп жатқандарын тағы да айта кетті. Халқа суды бағана таңатпай екі вода озбен су тасыдық, халқа шетін су бәрі жетілікті. Енді ертен тағы да күнде бір уақытта көшемен жүріп отырып, күнде хабарласып отырып, таратып отырамыз суды. Специалистер келді, қазір енді бүгін кешке қазір вердик шығарамыз точно. Ескісін жөндетіп қоямыз ба, или жаңадан қоямыз ба, сол вердик шығарады қазір. Бір жұманың ішінде жөндеп қоямын деп отырмыз, соған дейін ауылды сумен қамтып отырамыз. Ал Маңғыстауда шаңды дауыл соғып жолдар көрінбей қалды. Құмар араласы жер өңірдің батысы мен орталығында күшейді. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше. Бейнеу Ақтау республикалық маңызы бар тас жолының 747-714 шақырымындағы жол учаскесі уақытша жабылды. Бүгін төтенше жағдай департаменті жел жылдамдығы күндіз секундына 15-20 метрге жететінін хабарлаған. Ертеңде қатты жаңбыр мен қар жаууы мүмкін. Ауа райының қолайсыз болуына байланысты жолдарда көріну деңгейі нашарлап, Дассор, Құлсары, Бейнеу, Саятөз, Шетпе, Жетібай, Ақтау республикалық маңызы бар тас жолының учаскесі сағат 3-те уақытша жабылды. Жүргізушілердің жол қозғалыс ережелерін қатаң сақтауларын және аса қажеттілік болмаса ұзақ жолдарға шықпауын сұраймыз.
Шетел жаңалықтарымен жалғастырайық. Қытайда апатқа ұшыраған ұшақта болғандардан әлі тірі адам табылған жоқ. Тек жекелеген мәйіт бөлшектері, жолаушыларға қатысы бар заттар, құжаттар анықталып жатыр. Бұлардың барлығы лайнер құлаған жерден 30 метр аумақ айналасынан табылған. Іздеу құтқару операциясына қолайсыз ауа райы кедергі жасады. Учжоу қаласы маңайында 300 құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Әуе кемесінде 123 жолаушы мен 9 экипаж мүшесі болған. Топшылауымша іздеу аумағы бүгін кешеге қарағанда 1,5 есе кеңірек болады. Түскі сағат 4-ке дейін ұшақтағы адамдарға тиесілі 21 зат лайнердің 183 сынығы мен адам мәйітінің бірнеше бөлігін таптық. Олар тергеу тобына берілді. Бірінші қара жәшік өткен түнде Бейжіңдегі зертханаға жеткізілді. Сақтау блогы бүлінген болуы мүмкін. Израильде коронавирус жұқтыру көрсеткіші қайта өсе бастады. Әзір көрсеткіш тым жоғары емес дегенмен билік бұған алаңдап отыр. Парламент санитарлық шектеулерді қайта енгізуді қарастыруда. Соңғы апталарда болып жатқан оқиғаларға байланысты COVID назардан тыс қалды. Алайда коронавирус құрған жоқ. Жұқтыру бойынша ең төмен көрсеткіштерге жеткен Израильде ол қайта өрши бастады. Оған қоса елде вакциналау науқаны да тоқтап қалды деуге болады. Чего скрывать? За два года ковид всем надоел. Осы екі жылда бәрі ковидтен жалығып кетті. Екпе салғысы келгендер вакциналанды, тағы біреулерін бұл қажет екендігіне көзін жеткіздік. Алайда бұған көнбеген жұрт та бар. Індеттің қайта өршуіне әсер еткен себептердің бірі Украинадағы жағдай. Халықтың жаппай босуы эпидахуалдың ашарлауына әкелді. Украина 3000 шақырым қашықтықта болғанымен Израильге ол елден келген босқындар саны күрт артты. Ресейден де көп адам келіп жатыр. Если учитывать, что... Бұл елдерде вакциналау деңгей төмен болған ескеру керек. Сондықтан соғыс басталып, жаппай миграция басталған кезде ұжымдық иммунитет қалыптаспай, ауру жұқтыру деңгей жоғар болатын. Ал бұл, олар келген елдерде ковидтің артуына келген анық. Үкімет індетпен күресу жоспарын талқылау үшін арнайы жиналыс өткізді. Әзірше маска тағу тәртібін енгізу және бұқаралық шараларды шектеу қарастырылып жатыр. Ауруханалар індеттің жаңа толқынына дайындала бастады. Ал үкімет вакцина алуға шақырды. Әнел Еділ қыз, Бекболат Тұрмахан, Сергей Услендер, Хабар 24, Израиль. Ал елімізде маскасы жүруге рұқсат берілді. Тек медицина мекемелерінде ғана бетперде тағат. Білім беру ұйымдары кабинетке оралады. Енді кез келген адам Pfizer вакцинасын салдыралады. Бұл барлық санаттағы адамдарға қатысты шешім. Бүгін коронавирусқа қарсы ведомствоаралық комиссия отырысында арнайы шешім қабылдады. Отырыс соңында Ералы Тоғжанов әкімдіктерге індетке қарсы егу науқанын ерекше бақылауға алуды тапсырды. Қазақстаннан дәрі-дәрмекті сыртқа шығаруды уақытша шектеу мүмкін. Денсаулық сақтау министрлігі тиісті құжатты дайындап талқылауға шығарды. Бұйрыққа сәйкес кез келген дәрілік препаратты шығаруға жарты жылға дейін шектеу енгізіледі. Оның ішінде медициналық бұйымдар, сондай-ақ оларды өндіруге арналған материалдар да бар. Тек пациенттердің жеке тапсырмасымен жасалған медициналық бұйымдар, тегін медициналық көмек және мәмс аясында алынған дәрі-дәрмекке шектеу жүрмейді. Сонымен қатар Еуразиялық экономикалық одақтың кедендік аумағына келген жолаушылар мен экипаж мүшелерін емдеуге арналған дәрілерге шектеу жоқ. Бұйрық жобасы 6 сәуірге дейін көпшілік талқылауында болмақ. Шығыс Қазақстан облысы Шемонайха ауданында орналасқан жалғыз көпір әбден тозған. Көлік жүргізушілері өткелден өтуге қорқады. Апаттық деп танылған көпірге салмақ түсірмес үшін олар арғы бетке кезекпен жүреді. Жергілікті атқарушы билік бұған не дейді? Көпір қашан жөнделмек? Әлде жаңасы салынама? Тілшімізден білейік. Өскемен Шемонайха Барнаул Новосібір көлік дәлізінің қазіргі жай күйі міне осындай. Ой шыңқырын жаңа жауған қар басып қалған. Әрине қар ерсе бәрі баяғы қалпына түседі. Уба өзен арқылы өтетін көпірдің апатты деп танылғанына бірталай жыл болды. Соған қарамастан көлік қозғалысы тоқтамады. Басқа амал жоқ. Көпірге салмақ түсірмес үшін көліктер кезекпен өтеді. Осень, весна, постоянно ужасное состояние. Көктем, күз айларында оба өзенмен Шемонайха көпір арқылы өту қорқынышты. Бәлкім жөне жұмыстарына бөлінген қаржыны қадағылап отыру керек шығар. Біз қанда жұмыстарға қанша бөлінетінін білмейміз ғой. Он скоро завалится, наверное, по нему ездить страшно. Енді аз уақытта көпір құлайды, жүру қауіпті. Жыл сайын осы жағдай қайталана береді. Апатты жағдайда тұр, қорқынышты. Көлік өзенге құласа не болады?
ең болмаса бір рет тұрыстап жөндесекен. Асфальт тұрмайды, жыл сайын шыңқырларды бітеп әлек болғанша, бір жола мұқтап жасау керек қой. Тұрғындардың наразылығын жергілікті билік түсініп отыр. Сөздеріне сенсек, күрделі жөндеу жүргізуге жобалық сметалық құжаттары дайын. Құрылыстың бюджеті шамамен 450 миллион теңге болады. Былтыр мемлекеттік бюджеттен 6,5 миллион сомасында қаражат бөлініп, жобалық сметалық құжаттама дайындалды. Қазіргі таңда ол құжат дайын, экспертизаға берілді. Қорытынды сараптама жасау үшін толығымен сараптама жасалғаннан кейін бұл күрделі жөндеу жұмыстарына кірісетін боламыз. Бірақ күрделі жөндеу жұмысын тоспай, біз қазір қар кетісімен жол төсемін жөндеу жұмыстарын жүргіземіз жылда. Аудан әкімінің орынбасары айтып тұрған шұңқырларды жөндеу жұмыстарына 9 миллион теңге шамасында қаржы кетеді. Биыл 6 көшеде жалпы көлемі 10 шақырым жол жөнделмек. Бұған қоса облыс әкімінің тапсырмасы бойынша айналмалы жол құрылысы басталады. Соңғысы қала көшелеріндегі көлік нөпірін азайтуға септігін тигізбек. Қарлығаш Қасиетова, Әсем Өтешова, Медет Өмірханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы. Ақмола облысында мұғалім жетіспейді. Аймақта әсіресе физика, математика, ағылшын, химия мен биология пәндерінің оқытушысы тапшы. Қажеттіліктің көбі алыс аудандарда. Бұған не себеп? Жауаптылар мәселені қалай шешпек? Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы тарқатады. Облыс орталығынан 100 шақырым жерде орналасқан Сандықтау ауданының мектептерінде қазір 8 мұғалім жетіспейді. Жергілікті білім бөлімі бұл қайта азайғаны дейді. Ал ауданда жалпы 27 мектеп бар болса, олардың 4-ті ғана толыққанды орта мектеп, қалғандары негізгі және бастауыш мектептер. Оқу жылы аяқталған кезекте 20 шақты мұғалім жетпейді. 3 айдың ішінде бізге 16, 10, 12, 13 мұғалімді жаңадан мұғалімдер келеді. Студенттер мынау жоғары оқу орнын бітіріп келгендер. Сонымен қатар басқа жақтан ауысып келетін мұғалімдер де бар. Сонымен қатар қайта даярлаудан өту мұғалімдерді. Егер де математика пәнін оқып келген мұғалімдер болатын болса, оны физикаға немесе информатика пәніне қартай. Яғни бағыттары бірыңғай пәндердің мұғалімдерін қайта даярлаудан өткізіп жатырмыз. Білім бөлімі басшысының сөзінше қажеттілікте осы шағын жинақты мектептерде кездеседі. Себебі бала саны аз болғандықтан ұстаздардың сағат саны да кем болады. Ал айлығы мардымсыз болатын білген мұғалім бұған келісе қоймайды. Жақсы ауданында да осындай жағдай. Бірақ бір қызығы ауданның бас ұстазы бізде жетіспеушілік жоқ деп отыр. Дегенмен тапшылықтың ара тұра болып тұратынын мойындайды. Енді педагогтардың миграциясына байланысты әрине бұндай жағдайлар туындап жатады. Дегенменен бізде қазір аудан енді үлкен аудан емес қой, шағын аудан болғандықтан көрші ауылды мекендер бір-біріне. Мысалы, Терсахан орта мектебінде химия пәнінің жетіспеушілігі болды. Мысалы, біз оны жаңағы қима орта мектебінің мұғалімін тарту арқылы шештік. Мысалы, аптасына екі рет барып келеді, мысалы, химия пәнінің мұғалімі, химаның. Сонда барып сабақ береді. Бір таңғаларлығы облыстық білім басқармасы да проблеманы жасыруға тырысты. Материалды дайындау барысындағы алғашқы сұрауымызға мұғалімдер тапшылығы жоқ деп жауап берді. Аудандардағы жетіспеушілікті түсіре бастағанымызда ғана сұхбат беруге келісті. Бірақ сонда да қазір нақты қанша ұстаз керектігін айтпады. У нас потребности нет. Дәл қазір бізде қажеттілік жоқ. Тек кейбір мектептердегі бос қалған 4-6 сағат қана болмаса. Ал оларды өзге мұғалімдерге жүктеумен немесе зейнеттегі ұстаздарды тарту арқылы шешіп жатырмыз. Негізгі жетіспеушілік 15 сәуірге қарай жиналады. Оқу жылының соңына таман әдетте бізде шамамен 500-600 мұғалімнің керектігі байқалады. Сөйтіп жаз бойы осы сұранысты жабумен айналысамыз. Осылайша жаңа оқу жылының басына қарай қажеттілікті толық жабуға тырысамыз дейді жауаптылар. Мәселен, былтыр 476 мұғалім дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұмысқа орналасыпты. Одан бөлек бұл мәселені түбегейлі шешу үшін 2017 жылдан бері облыстық әкімдіктен педагогикалық мамандықтарға арнап жыл сайын 100 грант бөлініп отырғанын айтады. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24. Прагада Ахмет Байтұрсынұлы және Алаш атты кітап жарыққа шықты. Бұл еңбек чех және ағылшын тілдеріне алғаш рет аударылды. Туындыға қазақ мәдениетінің айтулы қайраткерлері мен қазіргі заманғы Алаш ордашы ғалымдардың еңбектері кірген. Жиында қазақстандық дипломаттар Байтұрсынұлының қазақ тарихындағы айрықша орнына тоқталды. Қазақ мемлекеттілігінің қалыптасу жолы жан-жақты талқыланды. Іс-шараға қатысушылар қазақ елінің тәуелсіздік жылдарында қол жеткізген табыстары туралы ой пікір алмасты. Бүгін іс-шараның ортасында жүргеніме өте қуаныштымын. Қазақстан атақты қайраткері Ахмет Байтұрсынұлы Алашорда тарихы туралы кеңірек танып білуге мүмкіндік алып отырғаныма ризамын. Алашорда Қазақстан тарихының ажырағысыз бөлігі.
Әріптестеріміз бен дайындаған жаңалықтар легі әзірге осындай. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар.